Біз әне ойын тойда ақшкендердің ортасында отырамыз. Қалай бұл сол жағдай? Өзіміз әр ақшкендіміз. Арақ құйатын жерде. Баруға боламыз. Өнді бөлек отырсам, қақты ренжейтін сияқты. Сен ағам, мынандай ғой. Қаз Аллаға шүкір тәуба. Осыны бірнеше жалды мүмкін ол басқаша түсінетін еді халық. Бірақ қаз Құдайға шүкір деңгейіміз көтерілді. Халықта бұл мәселені жақсы түсінетін жағдайға жетті. Аллаға шүкір талай естіп көріп жүрміз. Қаншама тойлар арақсыз өтіп жатыр. Арақсыз. Енді сіздер үлкен ақсақал болған соң сіздердің қазір көмектеріңіз жастарға ауадай қажет болып тұр. Бұл мәселені қазір сіздер бастауларыңыз керек сіздер. Сол той күні ғана айтпай-ақ, соған дейін айтып жүру міндеттеріңіз. Тойға дейін. Тостар ғой. Анау баламыз күніге үйлене бермейді. Оны айтып жүреміз, оны бізде тілді алатын. Те, түсіндім. Ол бала, Құдайдан біз бақытты болуын сұраймыз. Ана тойда ертең Құдай қаласа, екі жастың қуанышына жан жақтан кісілер келеді. Небір дуалы адамдар келеді ана жерге. Ол жердегі айтқан дұға тілектер қабыл болу үшін, ол тойда соған сай болу керек. Анау адал дастархан болу керек ана жерде. Адал дастархан болмайтын болса, ол айтып атқан сөздің бәрі қабыл болмайды ана жерде. Өткен ол жерде дұғаны көтеретін періштелер болмайды ол жерде. Деп оны айтып, алдын ала айтылып жүретін болса, түсінбейді емес, түсінеді оларды. Туыстарымыз болуы мүмкін. Айтылып жүру керек. Бірақ тосыннан, жаңасы айтқандай бір тосыннан барып қалған жағдай болатын болса, онда мамандардың айтуынша, біріншіден, арақ қойылған жерге отыруға болмайды. Ашығы сол. Ақиқаты сол. Бірақ енді ол жаңағыдай бір дос болуы мүмкін, көрші болуы мүмкін. Мынау енді біздің тойымызды менсінбеді ма деп мүлдем нетіп кетуге де болмайды. Қазақ айтады ғой. Ана бір сұраған екен бір биден. Ең жаман адам кім, ең жақсы адам кімді айтыңызшы деген ғой. Сөз айтқан екен. Ең жақсы адам қуанышта төбесін көрсеткен адам. Ең жаман адам қайғылы жағдайда қарасын көрсетпей кеткен адам деп айтқан екен. Сол ең жақсы адамды жолды ұстанамыз. Қуанышын бөлісеміз. Тойдың алдында барамыз. Конвертіңізге жақсап салып алыңыз тояңыңызды. Барып тояңыңызды беріп, батаңызды беріп, екі жасқа айтатын жақсы сөздеріңізді айтып, сөйтіп, бірақ бауырым осында енді білесін. Бізде мынау Алланың шариғатын ұстанғандықтан айып етпе. Өткенде имамдар сөйтіп айтқан еді. Арақ болған жерде отыруға болмайды деп айтқан еді. Саған деген көңілім баяғыдай менің. Бірақ енді осы қуанышыңды бөлісін деп келген едім. Деп барып жолын жасасаңыздар болады дейді. Бірақ дұғамыз айтып жүреміз екеміз. Болашақта сол көршіміз, жаңа досымыз еді, басқа адам, мамандардың айтуынша, иншалла, ол адам келесі баласының тойында арақ қоймайтын болады дейді Құдай қаласа. Өйткені ол адамның көңіліне қалып кетті сіздің айтқан сөздеріңіз. Ол ойланады. Мен осындай жақсы адам досым бар мен. Екеумізді бөліп тұрған не нәрсе? Осы нәрсе. Осын аты шүкір арақты қоймай қойыншы осы нәрсені. Менің қуанышымда дастарханда отыра алмай ата сол адам. Деп ойланады дейді сол адам. Ойланып, келесі қуанышында иншалла не болады екен? Сондай жағдайға жетеді екен. Бірақ бауырлар жаңа айтқанда ниетімізді туралап, ол адамдардың арақсыз той өткізіп жатқаны біз үшін болып қалмасын. Құдай үшін екендігін біз оларға ақырлап жеткізе беру керек. Ол адам тойды Құдай үшін істеу керек екен. Сол балалардың бақытына сол жерде дұға көтерілу үшін адал дастархан болу керек екендігін ақырындап жеткізе беру керек. Нәтиже алладан болады. Нәтиже бізден емес. Біз тек қана айтушымыз. Оны іске асыратын кім? Оның жүрегіне жеткізіп, мына осындай екен деп нәтижені шығаратын Алла Субхана тағала. Алланың алдында сіз айтқандықтан сауабыңызды алдыңыз. Іске асырсаңыз екі есе сауап аласыз хадисте келгендей. Біз соған жұмыс істейік иншалла. Бірақ жаңа айтқандай, Құдайға шүкір қазіргі күнде ол ақырында шешімін тауып келе жатқан жауап негізінде. Барынша тойларды қазір байқап жатырмыз. Адамдар өз намаз оқымаса да, Аллаға шүкір, арақ қоймастан адамдар қуаныштарын осылай өткізіп жатыр. Аллаға шүкір.
Марва компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.